Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге Дачин KZ арнасы. Иә, достар, біздің арнада тағы сет құрастыру жайлы видео шығайын деп жатыр. Енді алдыңғы видеоға керемет активность көрсетіп тастапсыздар, достар. Ема, 800 лайк, 800 лайк ғой, 80 лайк жинап тастапсыздар. Ема, шок болып қалдым, достар. Көп көп рахмет соған сіздерге. Енді, достар, короче, мынау жаңа микрофонмен сөйлеп жатырмын мен. Енді алдын наушниктің микрофонымен сөйлейтін едім, достар, короче, түсіретін едім. Қазір енді кәдімгі микрофонмен түсіріп жатырмын. Енді сәл сәл андай бір жағымсыз дауыстар естілуі мүмкін, достар. Енді жағымсыз дауыс дегенде, андай «тз» деп деген дауыстар естілуі мүмкін. Енді, короче, сетімізді құрастырып бастық бүгін. Короче, енді алмаз джекпотқа жаңадан шыққан набор бар емес па, содан, короче, сет құрастыратын боламыз, соған сет құрастыратын боламыз. Енді түсіндіңіздер деген ойдамын. Соның наборымен сет құрастыратын боламыз, достар. Короче, біздің бүгін бірінші сетіміз қандай екенін көрсетейін, достар. Енді сіздерге өте керемет сет деуге болады, достар. Короче, ол қазір көрсетейін, достар, сіздерге. Ой, ой, Ватсаптан сообщение келіп қалды, ренжімейсіздер деген ойдамын, достар. Иә, короче, мынау бас тұра береді, достар, бізде. Енді мынаған маска да тұра береді, походу. Иә, маска да тұра береді, достар. Короче, енді біз мынаны киеміз, одан кейін осыны киеміз, достар. Енді мына сеттің бәрін өзім жасадым. Сол, достар, енді еңбегін бағалап, сөйтіп неғып кетіңіздер. Енді бағалай, еңбегін бағалайсыздар деген ойдамын. Сол, достар, енді микрофон андай «тыз тыз» деген дауыстар шығып жатса, мән бермей ақ қойыңыздар оған, достар. Короче, алдағы уақытта жөндеуге тырысатын боламын оны. Так, бізде, е, қандай не еді, тауып алайын, достар. Короче, иә, короче, достар, енді бізде осындай сет. Енді мұның қайсысы не, қайсысы не деп отқан болатын, е, қайсысы не, алмаз джекпоттың наборы деп тұрған шығарсыздар. Шашы, короче, шашы мен көзі, короче, ненікі, алмаз джекпоттың наборыдікі, достар. Короче, осындай заттар болса, осындай сет құрастырып алсаңыздар да болады, достар, сіздер. Одан кейін, достар, енді бізде тағы бір сет бар, соны көрсетіп жіберейін сіздерге. Одан кейін осыны киесіздер, одан кейін кейін маска ке, е, қазір қайсысын кисеңіздер болады, көрсетейін саған сіздерге, достар. Енді осыны кисеңіздер болады, достар. Енді осы масканы кисеңіздер болады, енді әдемі жарасады деген ойдамын. Так, енді жазғы штан киеміз да, короче, кроссовки, кәдімгі әдетте киетін ақ кроссовки киіп алсаңыздар болады, достар. Короче, енді осындай. Е, жоқ, айтпақшы, маскасына бұл емес, достар, маскасына мынаны киесіздер, айтпақшы. Так, тауып алайын енді. Пропуск ол, достар. Короче, осыны киіп алсаңыздар болады, дерзкий сет деуге болады, достар. Короче, бұл да тоже шашы, достар, короче, тоже шашы болады. Одан кейін сіздерге, короче, нені көрсетейін, достар? Енді аяқ киімнен жасап көрсетейін. Аяқ киім дегенде, осыдан жасап көрсетейін, достар. Короче, сіздерге так, мынаны кисеңіздер, осыны киіп, тағы бір не кисеңіздер болады, достар. Короче, көкпеңбек не деуге болады. Короче, так, мынаны киейін ба, осыны кисек те болады, достар. Короче, бар болса, осыны кисеңіздер болады. Енді маскаге осыны киіп аламыз. Енді дерзкий сет болып шығуға шығады деп, енді дерзкий сет деуге болады, достар. Короче, маған ұнаған сет. Енді бағана бірінші бас видеоның бас жағында көрсеткен болатын. Енді сақалмен кисеңіздер де болады, достар. Короче, енді кімде андай арктический синий маскасы жоқ, соны кисеңіздер болады. Тағы бір сет көрсетейін сіздерге енді, достар. Короче, енді бұл тағы, бұл тоже андай аяқ киімін, короче, шалбарын ауыстырмайтын боламын, достар. Короче, түнде түсіріп достар, енді дұрыс сөйлей алмай жатсам, мән бермей ақ қойыңыздар. Осыны киіп алып и осылай киіп жүрсеңіздер де болады, достар, дерзкий болады. Одан кейін тағы біреулер бар. Енді мынаны да кисеңіздер болады, достар. Короче, мынаны кисеңіздер де болады, достар. Сол, достар, е, тағы көрсетейін енді әдемілеуін. Енді сіздерге совет беретін деуін көрсетіп жіберейін сіздерге, достар. Короче, енді маска киіп алу керек мына жаққа, содан кейін дерзкий сет болатын болады. Енді мына маска кімде бар, сол киіп алсаңыздар болады. Мынаны 7 күнге берген болатын. Енді көбілеріңізге бәрі промокод жазып алған шығарсыздар бәріңіз. Енді 7 күн осылай кисеңіздер болады, болмаса мынандай сақал киіп алсаңыздар болады, болмаса енді мынандай кисе, мына пропусктың осысын кисеңіздер болады, болмаса арктический синийдің кисеңіздер болады, достар. Короче, одан кейін тағы бір сетім бар, достар, қазір көрсетіп жіберейін сіздерге. Қазір бір минут, достар. Короче, Так, ол енді мына жақта, короче, мына жақта, короче, денемен болатын болды, короче. Так, денесі пропуск, достар, ол жақында шыққан пропуск, короче. Енді осыны киесіздер аяғына, короче, кәдімгі бағана, короче, боксердің несін кисеңіздер болады, достар, короче. И шашын өзгертеміз, болды, сонымен, достар, короче. Так, осындай болады шашы. Так, ема, так, достар, бағанағының че-то бағанағы, короче, дұрыс, дұрыс, короче, болды, короче, достар, ема, че-то дұрыс түсінбей қалдым. Так, осындай, походу, осындай, достар, короче, осындай сет кисеңіздер де болады, дерзкий сет деуге болады бұны да. Тағы бір сет көрсетіп жіберейін, достар. Рич деген денемен көрсетсем қалай, достар, сіздерге? Сол, короче, достар, қазір Рич деген денемен көрсетейін сіздерге. Так, мынау енді осындай шалбарларды кім ұнатады, сол киіп алса болады, короче. Так, блин, бұған енді құрастыру сәл қиындау, достар, короче. Мына ақ шаш киіп алсаңыздар болады, короче, енді сол, короче, ема, мынаны очки кию керек. Енді очки кисеңіздер, дерзкий болады, достар, короче. Енді осындай Ричке осындай сет құрастырдым, аяқ шалбарынан құрастырдым, короче, достар. Енді тағы бір сет көрсетіп жіберейін. Енді барлығын скрин жасап аламын, достар. Енді бағана солар көрсетейін деп отқан ғой сіздерге, достар, короче. Халяваларға, донат жасамайтын адамдарға сет, тағы бір сет көрсетіп жіберейін. Енді бәріңізде мынау бар шығар, достар, иә, осы бар шығар. Осыны киіп алсаңыздар болады и ана бағанағы шашын киіп алсаңыздар болады, достар. Енді и маскасын ауыстырасыздар, болды. Болмаса осы очки киіп алсаңыздар болады, достар, короче. Осындай сет болды, достар, короче. И тағы бір сеттер көрсетіп жіберейін, достар, сіздерге. Әлі жасайтын сет көп, достар, бізде. Енді білмеймін, енді идеям көп болды прям. Так, шығып кетіп жатыр екен, достар, мән бермеңіздер оған. Так, енді идея көп болды, достар, менде. Білмеймін енді, жаман көп идеялар енді мынаған. Сол, достар, енді көрсетіп жіберейін сіздерге. Не, жағым ауырып кетті сөйлей беріп. Так, так, достар, енді қазір бір минут, е мое. Так, е мое, так, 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 так дейсің да, короче, достар. Енді осыны киесіздер, короче, достар. Енді осындай ғой, короче. Енді мынау мынандай маска, мынандай маска болса, дерзкий кетеді, достар. Енді осы маска болса, енді киіп алсаңыздар болады. Қазір тағы бір, достар, инкубатордың кисеңіздер болады. Мынау, короче, осы инкубатордың киіп жүрсеңіздер болады, дерзкий. Енді кім сет таба алмай жатыр осы инкубатордың басына, де осыны киіп алсаңыздар болады, короче. Так, енді тағы бір сет көрсетейін. И, достар, короче, тағы бір пропусктікі бар. Енді осыны киіп алсаңыздар болады. Сол, достар, короче. Енді так, енді, короче, мынау осыны кисеңіздер болады. Одан кейін шашын, бағана кәдімгі өзінің шашын кигізіп қойсаңдар да болады, кигізіп қоясыздар, достар, короче. И ужасный артистский синий кигізсеңіздер де болады, достар, әдемі кетеді. Артистский синий дерзко кетеді бұған, достар. Так, сол, достар, е мое, сөйлей алмай кеттім мен, достар. Короче, кім костюм шалбардың наборын жақсы көреді, соларға тағы бір сет көрсетіп жіберейін. Костюм шалбар дегенде, осының сетін кім жақсы көреді, осылай киіп жүрсеңіздер болады. Енді аяғына джазовый штан киесіздер ғой, короче, достар. Джазовый штан ба, не еді, иә, сол, короче, достар, өйстіп жүрсеңіздер болады. Аяқ киімін ауыстырсаңыздар да болады, ауыстырмасаңыздар, так, ауыстырмасаңыздар да болады, достар, короче. Мен енді мына ақ қылып кигізіп қоятын боламын. Енді білмеймін, осы ақ ұнайды маған. Так, сол, достар, енді так, ема, дерзкий сеттер көрсетіп жатырмын, достар. Енді сіздер еңбегін бағалап, лайктарыңызды басып кетіңіздер. Енді халяваларға тағы бір, халява, короче, ешкімде донат жасамайтындарға тағы бір көрсетіп жіберейін, достар. Енді тағы бір сет көрсетіп жіберейін, содан кейін енді видеомызды аяқтаймыз ба, білмеймін, короче, достар. Енді видеомызды аяқтайық, содан кейін, е, әйтпесе ұзаққа ұзаққа созылып кетті, короче. Мына сақал бар шығар көбілеріңізде, соны киіп алсаңыздар болады, достар, короче, сақалды. Осындай, короче, халява, андай көп набор жоқ адамдарға, короче, достар, мынау сол, достар, короче. Бандитский бір сет істеп көрейік. Так, енді істемей ақ қояйықшы, достар, е, оған уақыт жоқ. Енді өзіміздің бағана басында киген сетімізді киіп алайық та, содан кейін видеомызды аяқтайық, достар, әйтпесе ұзақ болып кетті, е мое. Так, ема, жағымды ауырып кетті, достар. Енді мына микрофон қалай екенін комментарий жазып кетіңіздер, достар. Енді сол, е мое, так, жағым ауырып кетті, е мое. Так, мынауымызды киіп алайық, болды, короче, достар. Енді, достар, сіздерге видео ұнады деген ойдамын. Міндетті түрде ұнаса, лайктарыңызды басып, енді кереметтей комментарий жазып кетіңіздер, достар. Енді 100 лайк жинай аласыздар ма, жинай алмайсыздар ма, достар? 100 лайк жинасаңыздар, өте қатты қуанып қалатын едім. Сол, достар, енді сіздермен бірге мен болған Дашын KZ арнасы, Дашын KZ қой, достар, енді Дашын деп жүрмеңіздер, Дашын KZ арнасы. Келесі видеороликтерде кездескенше, пока пока, чао.